Во второй половине дня президент Касым-Жомарт Токаев встретился с лидерами трех партий, победивших на парламентских выборах. В ходе встречи президент обсудил выдвижение Аскара Мамина на пост премьер-министра. В соответствии с процедурой, установленной Конституцией, глава государства должен принять решение о кандидатуре премьер-министра по согласованию с лидерами фракций. Әсіресе дағдарыс кезінде өз қызметін ойдағыдай атқарды. Арыста болған жарылыстар кезінде мақтаралды. Су басқан уақытта пандемия қарсы күресте өзін тек жақсы жағынан көрсете білді. Еңбекқор, талапшыл, сондықтан осы кандидатурын ұсынамын.